Сәлеметсіз бе? Менің аты жөнім Базарбаев Серік. Мен 22-демін. Мен Тұрар Рысқұлов университетін бітірдім және магистратураға барамын. Мен қазақ тілінде курста оқып жүрмін. Маған қазақ тілі курсында жақсы ұнайды. Менің отбасым бар, олар 5 адам. Отбасымда 5 адам. Олар әкем, шешем, қарындасым, інім және мен. Ата-аналарым мұғалімдер, олар мектепте жұмыс істейді. Менің туған інім студент, ол Чехияда оқиды. Менің қарындасым оқушы, ол мектепте оқиды, оның сыныпта бітірді.